Барлықтарыңа сәлем. Мен Мажитова Айгерім, математика пәнінің мұғалімімін. Оқушыларды ұбт-ға математикалық сауаттылықтан дайындаймын. Бүгінгі біздің сабағымыз нұсқа талдау болады математикалық сауаттылықтан. Дайын болсақ, кеттік сабағымызды бастайық. Әрине, сабақты бастамас бұрын міндетті түрде қасыңа қалам, жаңағы дәптер алып болсаң, вообще күшті болады. Кеттік. Бірінші есеп не дейді? Сыныптағы 8 оқушының арасынан 2 оқушыға жазғы курсқа шетелге жолдаманы қанша тәсілмен беруге болады дейді. Бұл жерде 8 оқушыдан біз 2 оқушы таңдауымыз керек та. Яғни бұл жерде біз теру формуласын қолданамыз. С m-нан n. Бізде формула қандай? m факториал. Мына жақта бізде m минус n факториал және көбейтеміз n факториал. Осы формуланы пайдаланамыз. Яғни m деп отқанымыз барлық оқушы, бізде 8 оқушыдан бізде 2 оқушыны таңдауымыз керек. Сонда бізде не болады? 8 факториал. Бөлімінде 8-ден 2-ні азайтамыз, 6 факториал. Мына жақта 2 факториал. Енді есептейік. 8 факториалды біз 8 көбейту 7 көбейту 6 факториал деп жазамыз. Ары қарай жазбаймыз. Мына жақта 6 факториал көбейтілген 2-ні 2 көбейту 1 деп жазамыз. Болды. Енді мына жерде 6 факториал мен 6 факториалды қысқартып жібереміз. Сонда бізде 8 көбейту 7 бөлу 2 қалады, дұрыс па? Енді 8-ге 7-ні көбейтсек 56, бөлеміз 2-ге, бізде 28 деген сан шығады екен. Есебіміздің жауабы С нұсқасында берілген. Бұл есеп түсінікті болса, кетті келесі есепке көшейік. Екінші есеп бізде не дейді? 2 оқушы тапсырманы 4 сағатта орындайды. Осы тапсырманы 4 оқушы неше сағатта орындайды? Бұл бізде пропорцияға байланысты есеп. Қане шығарып көрейік. 2 оқушы берілген бір тапсырманы 4 сағатта орындайды, дұрыс па? Және дәл осы тапсырманы 4 оқушы неше сағатта орындайды дейді. Енді кішкене былай логикалық ойланып көрейікші. Мысалы, бізде бір тапсырма, оны 2 оқушы тезірек орындай ма, әлде 4 оқушы тезірек орындай ма? Әрине, оқушы саны көбірек болса, бізде тапсырма тезірек орындалады, яғни бір шама артқан кезде, екінші шама кемейтін болса, ол кері пропорционалдық тәуелділік. Онда есептерді қалай шығарамыз? Мынаны біз 4-тен 2 деп аламыз, мына орнымен ауыстырамыз. X үстіне кетеді, мынау 4 астына кетеді. Түсінікті, осылай шығарамыз. Енді бұл пропорцияны шығаруымыз керек, x-ті табуымыз керек, Енді мына жерде 4, 4, 2 бірде қысқарып кетеді, сонда x-іміз тең 2 деп шыға келеді. 2 сағатта орындайды екен. Сонда міне А жауабында бізде тұр жауабы. Кетті. Түсінікті болса, келесі есепке көшейік. 1, 0, 2, 3, 8, 5 цифрларын дейді. Бір реттен қолданып, барлығы неше әртүрлі 4 таңбалы тақ сан алуға болады дейді. Так, былай істейік. Бірінші 4 орындан дейміз. Өйткені бізде 4 таңбалы сан берілген, дұрыс па? 4 таңбалы сан, мынандай 4 орын таңдаймыз. Енді тақ сан болу керек. Тақ сан. Тақ сан ол қандай? Соңғы цифры егер бізде 1, 3, 5, 7, 9 цифрларымен аяқталатын болса. Бірінші біз былай істейік. Бірінші бізде осылай болсын. 1 деген цифрмен аяқталатын болсын. Бір сан уже мына жаққа кетті. Мына берілген цифрлардың үшеуі уже соңында тұр, 1 деген. Енді бірінші орынға біз 1-ді алып тастаймыз. Пока бізде 1, 2, 3, 4, 5 цифр қалады. Бірақ осы 5 цифрдің ішінде 0 деген тұр. 0 дегенді біз бірінші орынға қоя алмаймыз. Оны да алып тастаймыз. Сонда 1, 2, 3, 4 цифр қалады. Бірінші орынға біз 4 цифр қоя алады екенбіз. 2, 3, 8, 5 бір орын қоя алады екенбіз. 1 деген бізде соңында тұр. 0-ды қоя алмаймыз. Келесі екіншісіне, енді екіншінен біз 0-ды қоя аламыз, бірақ бір цифр кетіп қалды. Мысалы 2-ні қойдық мына жерге, Сонда неше вариант қалды? 1, 2, 3, 4-еу. 4 вариант қалады мына жерге, дұрыс па? Қоятын 4 дейміз. Келесі, енді осының біреуін тағы сызып тастайын, мысалы 0-ды сызып тастайын, сонда қалғаны мына жерге 3-ақ цифр қоя алады екенбіз. Сонда барлығын енді көбейтетін болса, бізде 16, 48 шығады. Дұрыс па? 48. Бұл егер соңғы цифры 1 болатын болса. Келесі, енді бізде тағы 3 бар ғой, соңғы цифры 3 болуы мүмкін. Дұрыс па? Тақ санның соңғы цифры 3 болуы мүмкін. Мен мыналарды пока өшіріп тастайын. Так. Былай болады. Жаңағындай 4 орын дайындаймыз. Так, менде енді қисық кетіп жатыр, ештеңе етпейді, түсінікті деп ойлаймын. 3 деген цифр тұрсын мұнда. 3 деген цифр тұрсын, бір цифр мына жаққа кетті бізде. Дұрыс па? Бір цифр мұнда кетті. Сонда жаңағындай қараймыз. 3-ті біз соңына қойдық. Бірінші орынға біз 0-ден басқа, 1, 2, 3, 4-еуін қоя алады екенбіз. Келесі, енді екіншісіне біз 0-ды қоя аламыз, бірақ басқа бір цифрды алып тастаймыз, сонда 4 болады тоже, мына жерде тоже 3 болады, дұрыс па? Енді мыналарды көбейтетін болсақ, бізде жаңағындай 48 шығады екен. Және тағы үшінші, бізде егер соңғы цифры 5 болатын болса, бізде
именно так санды сұрап тұр ғой. Сол себептен біз именно мына жерде 1, 3, 5-ті алып жатырмыз соңғы цифрға. Қойып жатырмыз. Түсінікті, иә? Мына жерде 5 болсын. Бір цифр мұнда кетті. Енді қараймыз, жаңағы сияқты, иә? Біз 5-ті былай алып тастайық. 5 кетті соңғы цифрына. 0-ды біріншісіне қоя алмаймыз, 4-еуін ғана қоямыз. Екіншісіне 0-ды қоя аламыз, бірақ басқа бір цифрды алып тастайық. Бұны біз уже қойдық деп ойлайық. Сонда мұнда тоже 4-те қойыламыз да, мұнда 3-ті қоямыз. Енді 3-еуін көбейтеміз, сонда бізде мына барлығын көбейтеміз, сонда бізде 48 шығады екен. Болды. Енді не істейміз? Мынаның барлығын біз қосып шығады екенбіз. Сонда 48-ге қосамыз 48-ді, қосамыз 48-ді. Осының барлығын есептейтін болсақ, бізде 144 деген сан шығады екен. Міне С нұсқасында берілген. Міне осылай шығарамыз. Негізі енді мына тақырып кішкене былай сәл қиындау болуы мүмкін. Көп практиковаться ету керек, көп практика жасау керек осындай есептерде. А так негізі ондай қатты қиын емес. Так, кеттік онда. Келесі есепке көшейік, түсінікті болатын болса. Так, теңсіздіктің ең кіші бүтін шешімін табыңыз дейді. Берілген теңсіздікті шығарамыз, иә? Бөлімдеріне қараймыз. 5 пен 3-тің ортақ бөлімі неше? 15. Дұрыс па? Мұнда 3-тен береміз, мұнда 5-тен береміз. Сонда бізде не болады? 3 көбейтілген шақшаны, иә, шығамыз. Мына жерде 2х қосылған 1 артық, мына жақта 5 көбейтілген х минус 4 болады. Бөлімін уже жазбаймыз. Болды. Енді берілген теңсіздікті шығарамыз. Жақшыларды ашамыз. 3-ті 2х-ке көбейтеміз 6х, 3-ті 1-ге көбейтеміз, болады 3. Үлкен 5-ті мына х-ке көбейтеміз 5х, және 5-ті мынаған көбейтеміз, мұнда минус 20 болады. Сонда 6х азайту 5х, үлкен, мұнда минус 20-ны жазамыз бірінші, және плюс 3-ті көшіріп әкелеміз, минус 3 болады. 6-тан 5-ті азайтамыз, х, үлкен, минус 20, минус 3, ол бізде минус 23. Енді мына координаталық сәулесі саяқ, мына жерде бізде минус 23 тұр. Х үлкен минус 23. Үлкен десек, біз оң жақты штрихтаймыз, дұрыс па? Бірақ 23-тің өзі бұл аралыққа негізі кірмейді. Енді қараймыз. Мына жақта бізде бүтін, ең кіші бүтін шешім сұрап тұр. Берілген аралықта мына жерде минус 22 тұр, дұрыс па? Солай минус 21, мұнда минус 20 деп кете береді. Соның ең кішісі бізде міне минус 22. Яғни бұл жерде біз минус 22-ні аламыз. Минус 23-тің өзі алмаймыз. Түсінікті, иә? Сонда С нұсқасы болады жауабы. Так, кеттік. Келесі 5-ші есеп не дейді? Фотоаппарат бастапқыда 25 мың теңге тұрды. Оның бағасы алдымен 20%-ға қымбаттап, содан кейін жаңа бағасы 20%-ға арзандады. Фотоаппараттың соңғы бағасы қандай? Бұл жерде айтайын ба, көп оқушы қалай істейді? 20%-ға қымбаттады, сосын 20%-ға арзандады, яғни орнына келді, 25 мың деп былай С нұсқасын белгілей салады. Бірақ ол қате, ондай қателік жасамаймыз. Қазір айтам неге екен, кәне шығарып көрейік. Міне бастапқы бағасы бізде 25 мың теңге. Енді қарайық, ол 20%-ға қымбаттады. Яғни осы 25 мыңның біз 20%-ын тауып алуымыз керек қой. Ол үшін 25 мыңды біз көбейтеміз 100-ден 20-ға. Немесе 0,2-ге көбейтуге болады. 20-ны 100-ге бөліп аламыз да 25 мыңға көбейтеміз. Немесе былай жазуға болады. Сонда мына 2 0 мен мына 2 қысқарады. 250-ді 20-ға көбейтетін болсақ, бізде 5 мың шығады. 5 мың теңге. Яғни 25 мыңның 5 мың теңгесі. 25 мыңның 20%-ы ол 5 мың теңге екен. Енді қосамыз ғой, қымбаттады десе, біз 25 мыңға мына 5 мыңды қосамыз. Сонда оның жаңа бағасы 30 мың теңге болады. Қымбаттаған кездегі. Енді осы 30 мың теңге бағасы тағы 20% арзандайды. Енді әрине бұл жерде уже басқа сан шығады, енді біз 30 мыңның 20%-ын табуымыз керек қой, яғни 100-ден 20-ға көбейтеміз. Сонда мына 2 0 мен 2 0 қысқарады, 300-ді 20-ға көбейтсек 6 мың болады. 6 мың теңге. Арзандады дегенде азайтамыз, яғни 30 мыңнан азайтамыз 6 мыңды. Сонда бізде 24 мың теңге шығады екен. Сонда фотоаппараттың соңғы бағасы бізде міне 24 мың теңге болады. Міндетті түрде осылай шығарамыз, жақсы ма? Яғни 20%-ға қымбаттады, сосын 20%-ға арзандады, все сол бәрі қалады деп ондай қателік жасамаймыз, жақсы ма? Так, кетті. Келесі. 3 мергеннің әрқайсысы нысанаға бір-бірден оқ атады. Бірінші мергеннің нысанаға тигізу ықтималдығы 0,9, екіншісінікі 0,6, үшіншісінікі 0,7. Үшеуінің де нысанаға тигізе алмау ықтималдығы. Бұл жерде қарайықшы, егер тигізу ықтималдығы бірінші мергеннің 0,9 болса, онда тигізбеу ықтималдығы 0,1 болады. Ықтимал П әрпімен белгіленеді ғой. Көбейтеміз, екіншісінікі тигізу ықтималдығы 0,6 болса, тигізбеу 0,4 болады. Яғни бірден азайтамыз. Бірден 0,9 азайтамыз 0,1, бірден 0,6-ны азайтамыз 0,4, және бірден 0,7-ні азайтамыз 0,3 болады. Яғни тигізе алу ықтималдығы мен тигізе алмау ықтималдығын екеуі қосқанда бірді беру керек қой.
түсінікті, иә? Болды, енді осы үшеуін көбейтеміз, сонда бізде 0,1002 деген міне жауап шығады екен, А нұсқасында берілген. Осылай шығарамыз міне. Кеттік, түсінікті болса, келесі есепке көшейік. Әкесінің жасы қызының жасынан 4,5 есе үлкен. Ұлының жасынан 3 есе үлкен болса, үшеуінің жастарының қосындысы 70 дейді. Ұлының жасын табыңыз дейді. Так, былай істейік. Мына жерде әкесі дейік, қызы, мына жақта ұлы. Так, енді қайсысын x деп, давайте ұлын x деп алайықшы, ұлын x деп алайық. Сонда әкесі ұлынан 3 есе үлкен, 3x болады. Ал қызы әкесінен 4,5 есе үлкен дейді, жасы. Так, оны тағы қалай түсінуге болады? Яғни қызы әкесінің жасынан 4,5 есе кіші деп түсінуге болады. Сонда 3x бөлу 4,5 деуге болады. Енді осының барлығын қосамыз, сонда барлығы 70-ге тең болады. 3x қосылған, мұнда 3x бөлінген 4,5, ол бізде 2-ден 9 ғой, дұрыс па? Негізі. Сосын мына екісі бар, мұнда көбейтіледі. Давайте мен оны сразу былай жазайын онда. 9, так, былай болады, мына жерге жазайыншы, мен түсінікті болу үшін. 9-дан 2 болады, мына жерде 3, 4x болады. Сонда мына қысқарады, 1 мұнда 3 болады да, бізде 3-тен 2x болып кетеді. Сонда мына жерде 3-тен 2x қосылған x тең 70. Болды, берген теңдеуді шығарамыз, мына 3-тен құтылу үшін барлығын 3-ке көбейтіп жібереміз. Сонда 3-ті 3-ке көбейтеміз, 9x қосылған 3 пен 3 қысқарады, 2x болады, қосылған x-ті 3-ке көбейтеміз, 3x тен 210 болады. Осы жерден так, неге тең болады? 5, 14, 14x тен 210, осы жерден x тен 15. X тен 15. Міне бізде ұлының жасын сұрап тұр ғой, біз жаңа ұлының жасын x деп алғанбыз. Яғни міне x-тің өзі шықты, бізде А нұсқасы болады екен. Так, есеп түсінікті болса, кеттік келесіне көшейік. Енді бұл жерде теңдеуді басқаша да құруға болар еді. Мысалы, әкесін x деп алып, мыналарды былай уже басқаша кетеді да, енді былай да шығаруға болады. Түсінікті, иә? Кеттік келесі. Мына жерде не заңдылықты анықтап, x-тің мәнін табыңыз дейді. Енді мына жерде қарап көрсек, мындай болып тұр, 4-тің 1 дәрежесі 4-ке тең, мынау бізде 4-тің 2 дәрежесі болып тұр, мынау бізде 4-тің 3 дәрежесі, мынау 4-тің 4 дәрежесі, мына жерде 4-тің 5 дәрежесін есептейміз, 256-ға 4-ті көбейтсек 1024 болады. Болды, осындай міне заңдылық. Түсінікті болса, келесі есепке көшейік. Бұл жерде не дейді? Нұршат бір қаладан екінші қалаға бару үшін бірінші күні барлық жолдың 5-тен 2 бөлігін, екінші күні қалған жолдың 3-тен 2 бөлігін жүріп өтті. Үшінші күні 200 километр жүргені белгілі болса, 3 күнде барлық қанша жол жүргенін анықтаңыз дейді. Енді барлық жолды біз x деп алайық. Барлық жолды біз x деп алайық. Сонда бірінші күні 5-тен 2 x жүреді. 5-тен 2 бөлігін. Екінші күні қалған бөліктің, яғни бірінші күні 5-тен 2 жүрсе, оның қалғаны 5-тен 3 болады. Өйткені барлық жолды 1 деп аламыз да, 1-ден 5-тен 2-ні азайтсақ 5-тен 3 болады. Яғни 5-тен 3 x-тің қанша бөлігін жүреді? 3-тен 2 бөлігін жүреді. Үшінші күні 200 километр, сонда бізде барлығы x шығады. Осы теңдеуді шығаруымыз керек қой. Енді мынаны былай 5-тен 2x қосылған 15-тен 6x деп жазып алайық, қосу 200 тен x. 15-ке көбейтеміз, барлығын ортақ бөлім 15 қой. 5 пен 15 мына жерде қысқарады, 3 болады, 3 мына 2-ке көбейтіліп 6x болады, қосылған мына жерде 6x қосылған 15-ті 200-ге көбейтсек 3000 тен мұнда 15x. Енді мынау теңдеуді шығарамыз, мына жерде 12x қосылған 3000 тен 15x болады. Осы жерден 15x азайту 12x тен 3000 болады. 3x тен 3000. X тен 3000-ды 3-ке бөлсек 1000 болады. 1000. Міне, 1000 километр. Сонда ол барлығы 1000 километр жол жүрді екен. Міне, А нұсқасында берілген. Яғни бұл жерде ең басты теңдеуді дұрыс құру керек қой. Теңдеуді дұрыс құрсаңдар, ары қарай уже есепті дұрыс шығарсаңдар, жауабы дұрыс шығады. Келесі есеп, бұл жерде осындай міне логикалық амал берілген, Енді x-тің орнында 3 тұр ғой, y-тің орнында 2 тұр, апарып орнына қоямыз. Сонда x-тің квадраты дейді, 3-тің квадраты қосылған 2. Оп-оңай, 3-тің квадраты 9, қосамыз 2-ге, бізде 11 шығады. Міне Б нұсқасында жауабы берілген. Так, осымен бізде нұсқа талдау сабағы аяқталды.
пайдалы болды деп ойлаймын. Осы жерде берілген есептерді міндетті түрде жазып аламыз, иә. Сұрақтарыңыз болса, міне төменде номер берілген, жазсаңдар болады. Және бұл жерде міне менің Инстаграм парақшам, тіркеліп қойсаңдар үлкен рахмет айтамын. Алда талай пайдалы видеоларды салатын боламын, нұсқа талдауларды салатын боламын, тегін сабақтарды салатын боламын. Так что тіркеліп алыңдар. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Келесі кездескенше.